тал түсте жол сақшысын көлік қағып кетті. Гарант сауда үйінің қарсы бетіндегі бекеттің қызметкері көлікті тоқтатып құжатын алмақшы болған. Бірақ Нексе жүргізушісі инспектордың айтқанына құлақ салмай жүріп кеткен. Жарақат алған полицейге дәрігерлер шақыртылды. Сақшының сұрануымен оны ақ халаттылар ауруханаға алып кетті. Қазбек би көшесінің бойында екі автобус жолға таласып, бірінің айнасысында 130-ші бағыттағы автобус пен 101-ші бағыттағы қоғамдық көліктің жүргізушісі өзара дауласып жатқанын көрген бекеттің инспекторы мән-жайды білуге келді. Жанына кеп қоғам өзі. Дедіп отырмады? Ей, болмайтын нәрсе айтты. Жүргізушілер өзара мәселені шешуді жөн көрді. Кінәлі жүргізуші шығын орнын сол жерде өтеп, екеуі тарасты. Кеше кешкісін сағат 17:30-дар шамасында Адырбек көшесінің бойында оңтүстік қабылдау үйінің маңында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Nissan Tiana мен Lexus GS және Lexus 470 автокөліктері соқтығысады. Lexus 470 автокөлігінің егесі шығын көлемі арзымайтын болатынын ескеріп, оқиға басынан кетіп қалды. Көргендер оқиғаның болуына Tiana автокөлігінің жүргізушісін кінәлады. Былай келе жатамыз. Жақтан Nissan келеді де, сұқлашпайды басып. Біздің жанымыздан ұрады ғой. Орақта біз былай оңға қарап бұрып, аняқа кетіп қаламыз осы. Аламайса, осыға келіп, аняқа сырғана кетіп. Бірекші шүкіретті. Зарба шеккен жоқ қой? Жоқ, зарба шеккен жоқ. Бәрі аман өзі. Оқиға басына жол көлік апатына шығу тобы келіп, схеманы қағаз бетіне түсіріп алды. Куәгерлердің мәліметінше жарақат алғандар жоқ мұнда. Материалдық шығын сот шешімінен кейін өтелетін болады. Түнгі сағат 2-лер шамасында Ғанилаев көшесінің бойындағы түнгі клубтан шыққан топ қыздар көшеге шығып шаш жолысты. Оқиға орнына жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары келіп, бойжеткендерді ажыратуға әрекеттенді. Қыздар бірін-бірін танитын көрінеді. Бірге түнгі клубтан отырыстан шыққанда болуы мүмкін. Шу шығарған себепкер қызды тәртіп сақшылары отыздандыру орталығына алып кететінін сезген құрбылары төмпештеп жатқандарын ұмытып, оны аяп қалдыруын өтінді. Бірге барамыз. Бірге барамыз. Не керек соңында екі жақ бірін-біріне аршағым түсірген жоқ. Қатты мас халде болған бойжеткенді инспекторлар отыздандыру орталығына апарып жапты.